Енді қарасай, қызықты. Еркебұлан деген жігіт болған, менде спорт отделда жұмыс істеген спорт журналист ғой. Сол айтады, Ерекем Уфаға барып, осыны поездбен баруға болады екен Астанадан. Уфа жақын екен ғой былай. Сөйтіп барам, поездбен барып келем, жол жазба, жаңағыдай бір бет мақала жазып берем. Ереке, давай осыны шығарайық дейді. Еркебұлан айтады, барып келейін дейді. Болды, ешқандай проблема жоқ. Еркебұлан Сейдахмет, мынаның аты Еркебұлан алда берген. Соны тұрамда жазам. Осындай Еркош бара жатыр. Мына біздің бір журналист болады, сонымен кездесесің, сұхбат болады. Семактан пресс-конференциядан кейін сұхбат алады. Трансляцияға түсіп қалған ол еще қазақстандық журналист болып. Сөйтіп барып келіп көлемді мақала жазады. О, Еркебұлан Қазақтың баласы, мына РПЛ-ші. Ей, основной командасында ойнайтын бар ғой. Ойнайды. Уфаның составында ЦСКАға қарсы матчта алаңға шыққан. Біреулермен ерегісіп жолтай алып, ойбай, неше түрлі нәрсе істеген ғой. Кәдімгі әр ойын жібермей көріп отыратынбыз. Сондай болды. Сөйтіп, о жақта бір что-то дұрыс болмады ойын. Бір сезон бітті, травмақ қалды ма бір өлі болды. Содан бұның агенті болды. Агенті бұны Болгариядан бір команда тауып берді ғой. Левский. Атақты Левский командасына ауысты болды. Бір сезон сояқты болды. Соны айттым, Левский деген атақты команда өте керемет. Ауыссың, ауыса бер. Жаңағыдай трансферлерін бастапқы уақытта менімен ақылдасып отыратын. Сөйтіп барды. О жақта да байланыста болып отырдық. Телеграм арқылы, Еркош қалай екен, жағдай қалай. О, күшті Манаяқтың легионерлері деген енді көп нәрсе үйренуге болады. Сондай мықты командасы, даңқты клуб екен көрініп тұр енді дейді. Ол о жақта шықты. Оның ана жабыр интернеттен тауып алып, ол Левскийдің ойынын көріп жүрдім бар ғой. Мәссаған кәдімгі.